Сәлеметсіздер ме, қазақстандықтар, сіздермен бірге мен, Мыңжылқы Бердіқожаев. Мен осы Алматы қаласында орталық клиникалық аурухананың нейрохирургия бөлімінің меңгерушісімін, дәрігер нейрохирургпын. Сонымен қатар мына Хабар 24 бағдарламасында мыңжылқылық кеңес деген бағдарламалардың сериясын жүргізушімін. Бүгінгі таңда барлығымыз мемлекетіміздегі жедел пневмонияның өршуін бақылап отырмыз. Оның ішінде біздің туысқандарымыз, ағаларымыз, әпкелеріміз, бауырларымыз, көршілеріміз, жұмыстағы бірге жұмыс істейтін кісілер, таныстарымыз осы инфекциямен ауырып жатыр. Оның ішінде инфекция әр қилы өтіп жатыр. Арасында қатты өткен кезде адамдардың қайтыс болып жатқанына өзіміз куә болып жатырмыз, сондай қиын кезеңде өтіп жатырмыз. Бірақ бір айтатын нәрсе, бұл инфекция жалпы барлық вирустық инфекциялар сияқты өзінің мына нысан мүшелері бар. Оның ішінде коронавирусқа нысан мүше ретінде мына тыныс алу жолдары, жоғарғы тыныс алу жолдары алғашқы кезеңде және аурудың астынған кезеңінде төменгі тыныс алу жолдары зақымданатынын біз әдебиеттен және теледидардан, әлеуметтік жүйелерден біліп жатырмыз. Жалпы алатын болсақ, біздің тәжірибемізде, біздің коллективте де осындай коронавирустық инфекцияның біз куәсі болдық. Ол жағдайда, егер 10 адамнан пневмония белгілері компьютерлік томографияда анықталатын болса, ал біз компьютерлік томографияны біздің қызметкерлеріміз сол пневмониямен, коронавируспен ауырып жатыр ма, ауырып жатқан жоқ па, ол ПЦР-тест толықтай нақты нәтиже бермегендіктен барлығына скрининг әдісі ретінде өткізген болатынбыз. Өйткені бізде жатқан науқастарға сол коронавирустық инфекцияны жұқтырпау үшін. Сонда біздің анықтағанымыз шамамен персоналдың 20%-нан көбінде сондай өкпесінде матовое стекло дейді, немесе бұлыңғыр әйнектің белгілері байқалды. Ол матовое стеклоның дәрежесіне байланысты жеңіл, орташа және ауыр дәрежелі пневмония деп қазір классификациясы енгізіліп жатыр. Оны компьютерлік томографияда көлемін өлшеп айталады. Бірақ бір айтатын нәрсе, сол анықталған кісілердің егер 10 адамды алатын болсақ, тек 1-2-інде ғана пневмония белгілері білініп, ол науқастар, ол коллегаларымыз сондай қан қыз дене қызуын төмендететін дәрілерді ішуге мәжбүр болып, және кейбіреуіне емханадан профилактикалық антибиотиктер тағайындалған болатын. Ал қалған 8-інде пневмония белгілері болса да, дене қызуы көтерілмей, ол коллегаларымыз 2 апта қазір бақылауда жүр. Қорытынды бақылау компьютерлік томографиясын өткеннен кейін өкпесі тазарғанын көрсетіліп, енді 1-2 аптаның ішінде жұмысқа қайтадан қатарымызға қосылады. Олардың барлығына дерлік ПЦР анализін өткізудің қажеттілігі жоғын біз анықтадық. Өйткені ПЦР анализ шамамен 70%-дан төмен жағдайда ғана нәтижені оң көрсетеді. Және мына иммунохимиялық әдістер, ИФА әдістері коронавирусты алғашқы сатысында анықтамайды. Кейінгі сатысында антиденелердің түзілуіне байланысты ғана оны анықтау мүмкін. Сондықтан эпидемиологиялық жағдайды анықтау үшін ешқандай оның диагностикалық маңызы жоқ екенін біз анықтадық. Енді жалпы пневмонияға тоқтайтын болсақ, коронавирус ауруы, COVID-19 ауруы, ол ең негізгі белгілердің бірі, ол вирустық пневмония. Және жалпы мына бактериялық пневмониялармен салыстырған кезде, онда өкпеде, егер бактерия кезінде өкпе қабынып, оның ішінде ірінің жиналуы мүмкін болатын болса, вирустық пневмония, ол дененің өзінің антиденелері сол өкпені вируспен бірге шабуылдап, соның ішінде аутоиммундық өзгерістер тудыратын деректер көрсетіп отыр. Ол дегеніміз, вирустық пневмония кезінде антибактериалды дәрілер, оның құрамында антибиотиктер, ешқандай негізгі ем құралы ретінде қолданылмау керектігін көрсетеді. Сонымен қатар, жалпы мәліметтерге қарайтын болсақ, шамамен 11%-тен аз жағдайда ғана вирустық пневмонияға бактериялық пневмония қосылуы мүмкін. Негізінен ол науқастар реанимация бөлімінде жатады, оларға ауыздарына түтік қойылады. Түтік қойылған кезде әрине сыртқы ортамен байланысты тікелей болғандықтан вирустың үстіне бактерия қосылып кетуі мүмкін. Ал жалпы мына үй жағдайында
жеңіл немесе орташа дәрежеде өтіп жатқан пневмонияға антибиотиктердің тағайындаудың ешбір қажеті жоқ. Әрине, мына қант диабеті бар кісілер болса, егде жастағы кісілер болса, оларға емхана терапевті арнайы бір көрсеткіштер бойынша азитромицин немесе цифтриаксон деген екі дәріні тағайындап жатқанын біз естіп жатырмыз. Басқа жағдайларда левофлоксацин немесе мерапенем, ванкомицин деген дәрілерді тағайындау ең үлкен қателік болып табылады, өйткені ол дәрілер резерв тобындағы дәрілер. Егер құдай салмасын реанимация бөлімінен шығатын болса науқас, онда резерв тобындағы дәрілер тағайындалу керек. Ал егер сіз реанимацияға түспей тұрып сол антибиотиктерді алып қойған болсаңыз, онда реанимацияға түскеннен кейін сізді емдейтін дәрілер тобы қалмайды. Егер бактерия қосылатын болса, ондай науқастар міндетті түрде өте ауыр жағдайды өтіп көз жұмуы мүмкін. Сондықтан антибиотик қабылдардың алдында бір кем дегенде артық болса да бір екі рет ойланып, содан кейін тағайындаған дұрыс. Жалпы бұл коронавирустың емі организмдің сол вируспен күресуіне жағдай жасаудан ғана тұрады. Соңғы зерттеулердің көрсетуі бойынша гидроксихлорохин мен алувия дәрілері, ритонавир, лопинавир, науқас егер ауыр жағдайда өтетін болса, оның өміріне қауіптің төмендетпейтінін көрсетті. Ол дегеніміз, бұл дәрілер вирустық инфекцияға өзінің әсерінің төмен екендігін көрсетті. Әрине, басқа да дәрілер қазір жасалып шығарылып жатыр, бірақ жалпы қарайтын болсақ, коронавируспен ауырған адамдардың 80%-нан, ал ауыр және орташа жағдайда ауырған кісілерді бірге қосатын болсақ, онда 90%-дан астамы толықтай емделіп жазылып шығып кетіп жатыр. Жалпы маған көп кісілер хабарласады, оның ішінде бір апта бойы температурам жүріп жатыр, енді менде пневмония қосылған шығар, мен ауруханаға міндетті түрде баруым керек, мен өлейін деп жатырмын деген хабарламалар жиі естіп жатырмын. Олар хабарласады, содан кейін мен сұраймын: жарайды, сіз парацетамол іштіңіз, антигриппин іштіңіз, немесе литикалық қоспаны салып бұлшықетіңізге дене қызуын төмендеттіңіз, дене қызуы төмендетуге келді ма деген кезде, иә, дене қызуы төмендейді, бірақ бірнеше сағат өткеннен кейін қайтадан көтерілуі мүмкін дейді. Сонымен қатар бір апта өткеннен кейін дене қызуы айтарлықтай төмен түседі. Адам шамалы кеудесінде ауырлық тұрған сезінуі мүмкін, бірақ егер адамға оттегі жетіспеу белгілері болмаса, ондай белгілер ауруханаға жатуды қажет етпейді. Оны қалай анықтауға болады? Мына демікпені анықтау үшін біз дем аламыз, деміміз шығарамыз, деміміз аламыз, деміз шығарамыз. Мен екі рет дем алдым. Бір минуттың ішінде, мына сағаттың циферблатын қарасаңыз, секундомермен, шамамен 20-ға дейін біз дем алу керекпіз. Егер 24-тен асатын болса, ол ентікпе ретінде бағаланады. Егер 30-дан асқан ентікпе болатын болса, жай қимыл қозғалыс жасаған кезде сіз ентігіп қалсаңыз, немесе үйдің ішінде жүргенде сізге ауыр болса, оның барлығы өкпенің ауыр зақымдалу белгілерін көрсетеді. Сонымен қатар қазір көптеген опросник дейміз, сұрақ жазатын қағаздар толтыруға ұсыныс беріліп жатыр. Оның ішінде бірінші бағанада сіз температураның күндізгі, түстегі, кешкісін жазсаңыз болады. Сонымен қатар қасында бір минуттың ішінде сіз қанша рет демалдыңыз. Бүгіндікке егер 20-22 болса, ертең 22-24 болса, үшінші күні 28-30 болса, онда әрине жедел жәрдем шақырып ауруханаға бару керек. Егер сіз бүгін, ертең, арғы күні, 5-ші күні, 7-ші күні демікпеңіз 24-тен аспайтын болса, онда өкпедегі өзгерістер біртіндеп төмен түседі, сіз жазылып кетесіз. Сонымен қатар, мына ПЦР тестін тапсырған кезде немесе компьютерлік томография өткен кезде ол жерде көптеп науқасқа шалдыққан кісілер отырады. Егер сіз жай ғана басқа бір себептермен дене қызуыңыз көтеріліп, жоқ, мен коронавируспен ауырдым деп ол жерге баратын болсаңыз, сіз өзіңізге коронавирусты жұқтырып алуыңыз мүмкін. Мына коронавирус эпидемиясы басқа тұмау ауруын немесе респираторлы вирустық инфекциялардың басқа түрлерін жоққа шығармайды. Екі инфекция қатар жүруі мүмкін, сол инфекцияның біреуімен сіз сырқаттанып ауырып қалуыңыз мүмкін. Егер сіздің жағдайыңыз жеңіл немесе орта дәрежеден аспайтын болса, үй жағдайында дене қызуын төмендетуге мүмкіндік болған жағдайда,
онда міндетті түрде ауруханаға барып, компьютерлік томография өтіп, қан анализін тапсырудың қажеті жоқ. Көп кісілер, жаңа айтып өткендей, 90%-дан астамы бұл коронавирустық инфекциядан толық құлан-таза жазылып кетеді. Тек қана жеке бастың гигиенасын сақтану керек. Егер туысқандарыңызбен кездесетін болсаңыз, әрине ара қашықтық дистанцияны сақтау керек. Ауруханаға, емханаға немесе дүкенге баратын болсаңыз, адамдардың арасында ара қашықтық сақтап, бетпердені міндетті түрде киіп, мұрныңызды, аузыңызды жауып, көзіңізге көзілдірік киіп алған дұрыс, өйткені көздің шырышты қабатынан вирус өтіп кетуі де мүмкін. Сонымен қатар жеткілікті мөлшерде сұйықтықты ішкен дұрыс, және оңды-солды система салдырмасам болмайды, емделмеймін, жазылмаймын деген қағидадан бас тартқан дұрыс. Өйткені өкпе пневмониясы кезінде әрбір қан тамырына түскен миллилитр инфузия ол өкпенің ісініп кетуіне алып келуі мүмкін. Тек қана дәрігердің бақылауымен ғана қан тамыршілік инфузия жасалу керек. Сондықтан да өздеріңізді күтініңіздер, туысқандарыңызға мейіріммен қараңыздар. Мына ауыр кезеңнен біз өтіп кетеміз, бұдан да ауыр кезеңдерден өттік. Адамзаттың тарихында бұндай эпидемиялар болып тұрды, әрі қарай да болуы мүмкін, өйткені адамдардың табиғатты тікелей игеру темпі жиілеп бара жатыр. Сондықтан біз вирустық инфекциялардан, бұрын болған вирустық инфекциялардан ешқалай арыламаймыз, тек қана сол вирустық инфекциялармен бірге өмір сүруге біз бейімделу керекпіз. Егер айтылғандай пневмония белгілері болып, бірақ ентікпе болмайтын болса, онда ол пневмония бір апта 10 күн ішінде жазылып кетеді. Өздеріңізді сақтап жүріңіздер, дендеріңіз сау болсын, көріскенше.